Алматы облысында уылдырық шарасы өтіп жатыр. Полиция қызметкерлері санаулы күннің ішінде заңсыз балық аулаудың 46 дерегін анықтады. Оның төртеуі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тексеру барысында балық аулайтын 40-тан астам құрал тәркіленді. Мамандардың айтуынша, іле өзеніндегі браконьерлік кәсіби сипат алып бара жатқанға ұқсайды. Заңсыз балық аулаушылар арнайы киімдер киіп, жоғары жылдамдықтағы катерлерді пайдаланады. Әрі Қытайда өндірілген торларды қолданған. Мұндай кәсіпшілік балықтардың уылдырық шашуына және көбеюіне кедергі келтіреді. Соңғы дерек Балқаш ауданында тіркелді. Жергілікті тұрғыны ұсталып, одан 200 килограмм балық, заңсыз ауланған балық алынды.